Талдықорғанда нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынатын коттеджді қалашықтың құрылысы басталды. Пилоттық жобаның алғашқы кезегінде 48 пәтерден тұратын 12 таунхаус бой көтермек. Ондағы пәтерлердің көлемі 80 және 130 шаршы метр аралығында болады. Мамандардың айтуынша, бұл сәнді баспаналардың әрбір шаршы метрі 120 мың теңгеден аспайды. Жалпы коттеджді қалашықты 600-ден астам зәулім үйлер салынып, қала келбетін ерекше ажарландыратын болады. Олардың барлығы жеке тұрғын үй салу үшін жер телімін алудың кезегінде тұрған азаматтарға беріледі. Қазір қалада 10 сотқа үміткерлер қатары 40 мыңға жуық болса, облыс бойынша 148 мыңға жетіп отыр. Там строится 12 таунхаузов. Бірінші қатарына 2 қабатты 12 таунхауз түсіп жатыр. Арғы жағында жеке үйлер болады. Әрбір үйге 10 соттық жер бөлініп отыр. Жұмыстар енді басталды. Келесі жылы бұл аймақ нағыз құрылыс алаңын айналады.